Жалпы араб тілінде грамматикасы көп кітаптарда былай басталады. Әл-кәламу муфиду ятаәлләф мин жумал, вәл жумла татаәлләф мин калимат, вәл калима имма ән такуну фи'лан ау исман ау харфан деп басталынады араб тілі. Яғни қауаидул лұғатул арабия, араб тілінің қағида кітаптарының барлығы. Яғни не дейді бұл жерде? Кәләм сөзбе сөз аударатын болсақ, жалпы біле жүру. Кәләм деген сөз, иә. Муфид деген пайдалы деген мағынаны береді. Ятаәлләф құралады. Мин деген дан деген тантен. Орыс тілінде предлог is. Жумаль сөйлем. Яғни мағыналы сөз ол неден құралады? Сөйлемнен құралады дейді. Ал сөйлемдер ол сөздерден құралады дейді. Ал енді сол жерде айтып жатыр, енді жалпы араб тілінің грамматикасы негізгі үш топқа бөлінеді. Фиаль, етістік, ау исман, немесе ау деген немесе деген сөз, исман, есім сөздер, және харфан, септік шылаулар, яғни орыс тілінде предлогтар болып жалпы осы топтарға бөлінеді. Енді жеке қарастыратын болсақ, исм, яғни өзі есім сөзі аты айтып тұрғандай зат есім бұл. Сонымен кім не деген сұраққа жауап беріледі? Жалпы мән хаза мударрис деген сияқты. Ма хаза китабун, бұл не? Бұл кітап. Бұл кім? Бұл мұғалім деген сияқты жалпы есім сөз деген түсінікті, иә? Зат есім. Ал енді етістік ол өткен шақ және осы шақ және келер шақ әрекеттері болып бөлінеді. Мысалы үшін өткен шақ ол жазды, кәтәбә ол отырды, жәләсә ол жазып отыр, яғни яктубу. Осы ретте етістіктерді айтатын болсақ, араб тілінде инфинитив деген жоқ, яғни жазу, отыру деген сияқты. Осы жазу, отыру дегенге негізі кәтәбәні қолданады. Кәтәбәні орыс тілді грамматикалық кітапта ашып қарасаңыздар, кәтәбә яғни жазу және ол жазды деп тұрады. Көбінесе отыру, яғни жәләсә, отыру деп олар аударады. Негізінде инфинитив жоқ. Бұлар өткен шақтың мағынасын береді. Кәтәбә ол жазды, жәләсә ол отырды, яғни қараа ол оқыды. Байқасаңыздар, өткен шақта менен аяқталып тұр ол деген. Ал енді келер шақта яктубу ол жазып отыр, яжлису ол отыр, яқрау ол оқып отыр. Яғни алдын етістік, негізгі араб тілінде етістіктер, көпшілік етістіктер үш әріптен құралады. КТБ, көріп тұрғандарыңыздай. Кәтәбә, жәләсә, яғни үш әріптен құралады. Көп етістіктер үш әріптен. Жәләсә, қораа, немесе хаража, шықты, рожаа, яғни қайта оралды. Ал келер шақта осы етістіктердің алдына әріп жалғанады. Түбірі КТБ еді, ол жазып отыр, яғни алдына яй әрпі қосылды. Ол жазып отыр болды. Ал енді ол отыр дейтін болсақ, яжлису болады. Яғни ол оқып отыр десек, яқрау, қораа, иқра, оқы, яқрау ол оқып отыр. Осылай кете береді. Яғни алдына яй әріптері, ол болса яй әріптері, сен болса тә әрпі, яғни орыс тілінде тезисте қалу үшін ты и тә қосылады деп айтады. Ал келер шақ ол оңай, яғни егер сен осы шақты жаттап алсаң, бұл араб тілі бір математикалық формула сияқты. Сол формуланы жаттап алу керексің да, сол құрылымды. Сол құрылымға сен қойып кете бересің, тез келген етістігіңді. Кәтәбә деген жіктеуді жаттап алсаң, сол кәтәбәнің орнына басқа етістіктерді қойып, сөйлем құрап кете беруіне болады. Яғни бұл жерде келер шақты жаттап алсаң, алдына сол син әрпін қоя бересің, сол келер шақ болып табылады. Мысалы, ол жазып отыр, хуа яктубу ғой, дәл қазір жазып отыр. Немесе ол жалпы хуа яктубу кутуб, яғни ол жалпы жазады деген мағынада да береді. Яғни жалпы осы шақ дегеніміз дәл бұның мағынасы. Яғни әнмен келсе, дәл қазір жазып отыр. Немесе ол жалпы кітаптар жазады, ол жалпы күнде кітап оқиды. Яғни осы келер шақ екі мағынада қолданылады. Ал мынау келер осы шақ деген ойы. Ал келер шақта син әрпі осы шақтың алдына қойылады. Мысалы үшін ол яктубу болса, ол ертең жазады. Немесе саяктубу ғадан, яғни ертең ол жазады. Саяджлису, мәселен, саяқрау, ол саяқрау ғадан, ертең ол оқиды деген сияқты. Жалпы енді етістік ол белгілі, етістіктер қай тілде болса да өткен шақ, осы шақ, келер шақ болып жалпы бөлінеді.
Сонымен харф, яғни хуруфул жар, жалпы харф, иә, олар предлог, қазақ тілінде септік шылаулар деп аударылады. Ол жеке жалғыз өзі тұрғанда ешқандай мағынасы жоқ. Жалғыз өзі бір әріптер болып тұр, ешқандай мағынасы жоқ. Бұлар мағыналы болу үшін жалпы сөздермен бірге келеді, есім сөздермен. Мысалы үшін ол жаңағы септік шылауларымыз би әрпі банбен, панбен мағынасында. Яғни әна ақрау бин назара, мен көзілдірікпен оқимын. Ли үшін деген мағына, және де тағы да басқа мағыналары бар. Сияқты деген мин, данден, тантен, из, иля бағытталу бір жаққа қарай. Мәселен, ана асабу илел байт, мен үйге қарай бара жатырмын. Уаясабу илел мадраса, ол мектепке бара жатыр. Иля, яғни бір жаққа қарай бағытталуда иляны қолданады фи. Фи деген ішінде бұларға жеке-жеке тоқталып кетеміз. Жалпы қазір грамматиканың кішкене таныстырып кетейін. Ол түрі қалай, жалпы өз грамматикасы қалай дейтіндеріңіз болса. Сонымен жаңағы фи деген ішінде деген мағынаны береді. Иля бағытталу, ғаге, қаге, менде бүкіл ға әріптерім ә әрпіне ауысып кетті. Жарайды. Сонымен енді жеке-жеке тоқталып кететін болсақ, әуелі зат есімнен бастайық. Бірінші зат есімнен тоқталайық. Зат есім. Уәл исму, зат есім дейді. Янқасиму, қасама, янқисиму деген бөліну. Янқасиму, яғни мына жерде осы шақты қолданып жатыр, яғни жалпы. Жалпы айтып жатыр. Янқасиму, ол бөлінеді. Яй әрпі қосылды. Қасама, түбірі негізі қисму, яғни бөлік деген сөзден шыққан. Мин хайсу тәзкир ва ta'нис ила al-qismayn. Яғни зат есім араб тілінде ертегі музаккар уәл муаннас болып екіге бөлінеді. Музаккар дегеніміз ертегі, муаннас әйелтегі болып жалпы зат есімдер екіге бөлінеді. Яғни ертегіндегі сөздер, яғни жалпы ер адам аттарынан басқа да тамарбута мен әйелтегі екенін білдіретін әріп аяқталмаған сөздер дейді бұл жерде. Сонымен қатар қағидаға бағынбайтын сөздер бар. Енді жеке-жеке мына жерде түсінбей қалсаңыздар, араб тілінде сөздер екіге бөлінеді. Ертегіндегі сөздер және әйелтегіндегі сөздер. Әйелтегіндегі сөздерді қалай айырамыз? Бірінші әйелтегіндегі сөздерді біліп алсақ, сосын ертегі оңай болады. Жалпы әйелтегіндегі сөздерге үш белгісі қыз балдардың аттары, енді ол белгілі ғой, енді Фатима, Айша деген аттар, ол әйелтегіндегі сөздер екені белгілі. Сонымен қатар, егер осы алиф мамдуда дейді, мына белгіні алиф мамдуда дейді. Яғни осы белгі келсе, алиф мамдуда. Немесе алиф мақсура, мынау яй әрпі емес. Бұл жерде кішкене бір алифтің белгісі болады. Осы алиф мақсура, бұның атауы а деген дыбысты береді. Осы әріп келсе, әйелтегі болып табылады. Сонымен қатар тамарбута. Мынау тамарбута сөздің кез келген зат есімнің соңында осы тамарбута келсе, бұл әйелтегіндегі сөз болып табылады. Яғни, енді осы белгілер келмеген жағдайдағы, ертегін түсіндіріп жатқан мәселе осы. Осы белгілер келмеген сөздер, яғни ол ертегіндегі сөздер болып табылады дейді. Алайда қағидаға бағынбайтын сөздер де бар. Мысалы, халифа деген сияқты. Мысалы, халиф ол ертегіндегі адам, сол халифа тамарбутамен аяқталып тұр. Бірақ тамарбутамен аяқталғанымен бұл ертегіндегі сөз болып табылады. Олармен қатты басты қатыру керек жоқ, жай жаттап алу керек. Сонымен кеттік. Ары қарай жалпы ертегіне тоқталатын болсақ, мысалы, Али ол адамның аты, яғни ертегіндегі сөз. Хисон, жылқы. Тамарбута көріп тұрмыз ба? Көріп тұрған жоқпыз. Алиф мақсура көріп тұрмыз ба? Алиф мақсура көріп тұрған жоқпыз. Алиф мамдуда тұр ма? Жоқ, тұрған жоқ. Яғни бұл не екен? Бұл ертегіндегі сөз. Хисон, жылқы. Тилмиз, оқушы. Егер осы тилмизаның соңына алифті әкеліп, тамарбутаны әкеліп қойсақ, тилмиза болып оқылады. Сонымен бұл болады дағына оқушы қыз болып табылады. Тилмиза деп, егер алиф тамарбутаны қойсақ, бұл оқушы қыз болып табылады. Хия тилмиза, ол оқушы қыз. Хуа тилмизун, ол оқушы. Болды. Түсінікті ғой? Мысалы, мударрис, мұғалім деген сөзді алсақ, мударрис, мұғалім, ер адам, ер мұғалім. Мударриса деп тағы да осы тамарбутаны қойсақ, онда әйел мұғалім. Яғни бұл тамарбута аталуы сөздің соңында бұл а дыбысын береді. Тилмиза, мударриса. Мысалы, амир, патша, амира, ханшайым, амин, сенімді деген мағынаны береді. Амина,
сол әйел тегіндегі сөз. Мысалы солих, солих ізгі адам деп аударса, солиха ізгі ниеттегі қыз деген мағына. Солиха тамарбута жалғау ат, кез келген бүкіл емес енді аттарға негізі жалпы тамарбутаның қосылуымен әйел тегі болып табылады. Мен түсінікті деп ойлаймын, иә. Егер осы тамарбутаны алып тастасақ, кез келген сөзде болмаса, онда бұл ер тегіндегі сөз болып табылады. Тамарбутамызды тұр екен, кетіп қалды ма десем. Сонымен ертегі түсінікті, иә. Енді әйел тегі осы белгілер қайтадан айтып кетейін. Кез келген сөзде зат есімдерде осы белгілер тұрса, мысалы алиф мамдуда, мына атау алиф мамдуда деп аталынады. Сахара, шөл дала. Бұл әйел тегіндегі сөз. Кибрия, тәкаппарлық. Бұл да әйел тегіндегі сөз. Неге? Себебі соңында алиф мамдуда тұр. Келесі зикро, еске алу. Бұл да әйел тегі болып табылады. Себебі соңында алиф мақсура тұр. Дауа, шағым түсіру, шағым, дауа. Ға әрпі болу керек. Сонымен тамарбута. Негізі көпшілікке белгілі тамарбута. Мысалы, сайяро, көлік, соңында тамарбута келіп тұр. Сонымен бұл әйел тегіндегі сөз болып табылады. Мехфаза, сумка, соңында тамарбута келіп тұр. Сондықтан да бұл әйел тегіндегі сөз болып табылады. Егер осы сөздердің соңында тамарбута болмаса, бұлар ер тегіндегі музаккар сөз болып табылушы еді. Сонымен ары қарай бүгін осы зат есіміне тоқталайық. Енді сонымен қатар, яғни осылардың жалғануымен ғана әйел тегіндегі сөз болып табылмайды. Сонымен қатар, мысалы, мына халықтар, қалалар, елдердің атаулары да бұл әйел тегіндегі сөздер болып табылады. Мысалы, Сирия, Москва, Русия, Қурайш деген сияқты. Бұл бір. Екінші тағы айтатын болсақ, дененің жұп бөліктерінің атаулары. Яғни яду, екі қол ғой, жұп. Яғни бұл да яд әйел тегіндегі сөз. Ұзын, құлақ. Бұл да әйел тегіндегі сөздер. Сонымен қатар тағы да қағидаға бағынбайтын зат есімдер бар. Бұларды жаттау керек. Бұларда ешқандай да, мысалы, тамарбута да жоқ, мына көріп тұрсыздар. Алиф мақсура да жоқ, алиф мамдуда да жоқ. Бірақ бұлар әйел тегіндегі сөздер болып табылады. Яғни бұл сөздердің бәрін жаттау керек. Бұлар қағидаға бағынбайтын сөздер. Бұлардың бәрі, бұл әріптердің соңында, алиф мақсура тамарбутамен аяқталмаса да әйел тегіндегі сөздер. Мысалы, олар харбун, соғыс, нәпсун, жан, ардун, жер, шәмсун, күн, хамырун, шарап, әрнәп, қоян, би'рун, құдық, жахим, тозақ, жануб, оңтүстік, шығыс, желі, рихун, жел, киршун, асқазан, кәсун, ыдыс, бокал, наалун, аяқ киім, емин, уәди, ант беру, уәди беру, жаханнам, тозақ, дәрун, үй, дабурун, батыс, желі, сақарун, тозақ, синнун екі мағынасы бар. Біреуі жас мағынасында болса, өмірінің жасы, екінші тіс деген мағынада. Син, шималун, солтүстік, соппа, бұл жерде кішкене үлкейтейін. Собан, бұл жерде енді әйел тегінің белгісі келіп тұр екен. Жарайды. Дабурун, хайфун, бәсун, асон. Яғни осы сөздер әйел тегіндегі сөздер. Сонымен сабақты осы зат есімді қорытындылайтын болсақ, әйел тегінің белгілері тамарбута, сол сөздің соңында осы тамарбута, алиф мамдуда, алиф мақсура, жоғарыда айтылып кетті. Қараңыз, қайтадан қандай белгілер алиф мақсура, алиф мамдуда жазылып тұр. Осы үш белгілер келсе, онда ол әйел тегіндегі сөздер болып табылады. Және сонымен қатар ол үш белгі келмесе де, мына осы көрсетілген мына сөздер соғыс, жан, үй деген, мына дәрун, байтун дегенде үй бар, мына дәрін деген тағы да үй синонимі. Осы сөздер әйел тегіндегі сөздер болып табылады. Осы сөздерді жаттап алу керек.
Ал ертегіндегі сөздер уже белгілі. Оларда тамаргуда, алиф мақсура, алиф мамдуда қосылмайды. Мысалы, китаб б-ға аяқталып тұр, иә? Сол сияқты, мысалы, қалам м-ға аяқталып тұр. Яғни ол жерде бізде ешқандай үш белгі көрініп тұрған жоқ. Мән беріп тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сабақта басқа да тақырыптарды талқылайтын боламыз. Лайк басып, қолдап, және де келіп кетіңіздер. Рахмет.